Дегендей. Құдағи, құдағилар, құдалар, құдағилар. Танысқаныма қуаныштымын сіздермен. Рахмет, мына соңында үй көрсетіп жатқандарыңызға. Дендеріңіз сау болсын, мына біздің екі жас бақытты болсын. Солардың арқасында бәріміз әйтеуір бір бірімізбен танысып өсіп жатырмыз, сіздермен құда құдағи болып жатырмыз. Иә, иә. Дендеріңіз сау болсын. Мына құда құдағидың дастархандары тек қана жақсылыққа, тойға жайылсын. Осы үйде тек той болсын. Сол тойдың куәгері болып, бәріміз аман есен төрт көзіміз түгел жүре берейік. Орындарыңыз жоғалмасын. Құдағи, рахмет. Құдағи, бірінші рет мен көрдім. Иә. Үйінде болып. Күлкіден ұқсайды екен Назымға, екеуі күлкіден. Екеуміз бір-бірімізді Сәулеге, Сәуле айтады ғой, енем сізге ұқсаған деп маған. Мен сияқты ұрысқақ па десем, жоқ деп қойды. Осы екі жасымыз бақытты болып, үбірлі шүбірлі болып, сізді қуантып жүре берсін сіздерді. Иә, аттарынан еріп, екі бастары үшеу, төртеу бола берсін. Сіздерге немерелеріңіз көп болсын. Адам ұрпағымен бақытты дейді ғой, ұрпақтарыңыз көп болсын. Дендеріңіз сау болсын, осылардың рахатына тоймай жүре беріңіздер. Сол үшін енді алыңыздар, Рахмет, ал. алыңыздар енді сол үшін. Алыңыздар, алыңыздар, алыңыздар. Құдағидың Біз сөзіне. қонақта болдық қой. Кеттік. Құдағидың үйінде қонақта болдық. Қонақта Үй- Бар. Үйді Қазір. үй көрсетті бізге. Осы құда. Айтсын, жаңа құдағиларымыздың туысқандары, қарақойларында. Мен ағаларым деген өлеңді айттым. Таныстық қой, қанша таныстық. Мен ағаларым отыр, солардың құрметіне. Иә. Құда болмады ол кезде үйде. Иә. Ол кезде ағам жоқ, өзің бақпайтын ба? Әй, жұмыста ғой, занятысы ғой. Е, бір өлең айтсайшы. Өлең. Сөздегі. Тамақ күшті. Жіберсең сен тамақтың. Тамағым Иә. күшісің. Домбыра жоқ.